Шымкентте қызылшаға қарсы вакцинация жұмысын күшейту бойынша жиын өтті. Қалалық денсаулық сақтау басқармасының мамандары ата-аналарға екпе алу бойынша түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Шымкенттік тұрғын Жадыра Байымбетова өз балаларына қызылшаға қарсы вакцина алғанын айтады. Ол вакцинаны уақытылы салдыру балалардың құқығын қорғаумен тең деп санайтынын айтады. Балдарға салдыру керек, балдардың құқығын бұзбау керек. Ол бала мүмкін ертең айтатын шығар: неге салдырмадыңыз маған, мен неге осындай ауыр болып қалдым. Бір жеріне септік болмас үшін, баланың дені сау болу үшін, ең бастысы дені сау ұрпақ тәрбиелеуіміз керек қой біз. Қызылшамен ауырмаған және оған қарсы егілмеген адамдар өмір бойы қызылшаға өте сезімтал болып қалады және кез келген жаста ауырып қалуы мүмкін. Қалалық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Нұрлыбек Асылбеков Шымкентте жағдайдың тұрақталып келе жатқанын айтады. Енді қазіргі таңдағы статистикаға айтатын болсақ, бізде қазір аурушаңдық 7000-нан асып тұр қазір. Ол енді 7000-нан асып, ал енді мынау расталған жағдайлар 3082 жағдай болар екен. Енді ол күнде ауысады ғой, енді өздеріңіз білесіздер қанша дегенмен шығады. Енді қазіргі уақытта біз енді әрине оны қазір жеңдеп деп айта алмаймыз, ал бірақ енді мынау тұрақтылық жасап осы 25-27 қарашадан бері тұрақтылыққа келтіріп отырмыз. Өйткені қазір бізде мынау расталған жағдайлары төмендеп жатыр. Қызылша вирустық инфекция, оны толығымен емдеу үшін арнайы дәрі-дәрмек қажет, бірақ ондай препарат бүгінде жоқ. Сондықтан қызылшадан сақтанудың жалғыз жолы вакцинация, дейді жауапты мамандар. Вакцина кемеру алғандар балдар ауырады, бірақ олар ауруханаға түспейді бізде, потому что олар жеңіл түрде өтіп, үйде бір-екі күн температура шығады, сонымен жеңіп кетеді и асқынулар болмайды. Именно вакцина алмаған балдар, қосымша аурулар, мысалы салмақ төмен, мысалы басқа проблемалар болған, олар ауыр өтеді ол балаларда. Шымкенттіктердің 36%-дан астамы қызылшаға қарсы егілді, дейді сала мамандары. Сондай-ақ жауаптылар вакцинацияны ілгерілету бойынша ақпараттық жұмыстардың одан әрі жалғасатынын жеткізді.